Шара жұмысының басты мақсаты ғылым мен білімнің басым бағыттары бойынша мәселелерді талдап, саралау, тәжірибе алмасу, отандық және шетелдік ғалымдар арасында ғылыми байланыс орнату. Конференцияға Ресей, Германия, Түркменстан мен еліміздің беделді университеттерінен оқытушылар келіп, бір-бірімен тәжірибе алмасты. Организаторами являются вузы. Конференцияны ұйымдастыруға біздің академиямен қатар Эксфорд Баден-Вюртемберг академиясы, Халықаралық мұнай және газ университеті мен Омбы мемлекеттік аграрлық университеті және Ишим педагогикалық институттары мұрындық болып отыр. Соңғы жылдары шетелдік жоғарғы оқу орындарымен халықаралық ынтымақтастық бағыты нығая түскен. Осы орайда гуманитарлық техникалық академия 30-дан астам отандық және шетелдік жоғарғы оқу орындарымен келісімшарт негізінде байланысты қолдайды. Қазіргі кезде біздің қатысушыларымыз өндірісте болып жатқан нақты және өзекті мәселелерді қарастырып талқылайтын болады. Осыған орай біз қатысушыларымызға шығармашылық және табысты жұмыс тілейміз. Халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияға 5 мемлекеттің 25 жоғарғы оқу орнынан 100-ге жуық баяндама келіп түскен. Салтанат Сәрсенбайқызы, Павел Соловьев, Шамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.